Ал достор, ассаламу алейкум. Сіздермен бірге Оркей. Енді өздерің көріп тұрғандарыңыздай, менің жаңа новый компьютеріме обзор. И менің өзімнің бұрынғы ойнап жүрген компьютеріме, рабочий столыма арнайы бір обзор видео түсірем деп айтып едім. Мен осы. Бұл ешқандай да рекламный видео емес, поэтому до конца смело қарай өзіңіздер болады. Енді барымша теңге жеткенге шейін әдемі қылып жинауға тырыстым. Полный RGB подсветкамен и аппақ цветте комплект жинадым полностью. Я оны біріншіден жинап маған көмектескен менің Әлбек деген модераторым бар. Сау болсын. Көп затқа көмектесті осының жинап беруіне. Не де болса, енді сіздерге бірінші шығармай тұрып, мына қағаздың ішіне полный не алғанымды, барлығын характеристикасын айтып кетейін. Көбісіне енді сразу характеристикасы қызық қой, чем қазір распаковка жасағаннан гөрі, да? Сразу давайте, не де болса, оперативкаден бастайын. Оперативка DDR4 32 гигабайт 3200 частотамен Kingston Fury 2.16.16 екі плашка. Екіншісі SSD Kingston M2 1 терабайтник. Бұл енді полный затқа жауап беретін болады, жаңағы ойындарға анау-анау. Ал тағы да екінші SSD бар, ол 500 гигабайт, ол бұрынғы компьютерден аламын, ол новый, тоже бір жыл қолданған Samsung-тікі. Оны ішіне полный системаны қоямын, әрине Windows-ты. Тоже құйып дайындап қойдым, десе ше. Просто қазір компьютерді распаковка жасап, полный Windows-ты дайындап, және мен драйверлермен жеке пуке қалай береміз ғой. Так, енді үшіншісі блок питания бізде. ATX-тікі 850 ватт, Deepcool-тікі міне астында тұр, өздерің көріп тұрғандарыңыздай. Бұл енді қымбат блок питания. Негізі блок питанияға, өзім жалпы блок питанияға негізінде экономдаған жоқпын. Потому что блок питания самый важный зат қой компьютердің ішіндегі. Сондықтан да экономдаған жоқпын. И еще деген қазіргі RTX-ке шығып отырған өзінің дополнительный переходник бар, қосып қоятын. Соны қолданбай, осы блок питанияның тіпке келетін өзінің шнуры бар, әдейі осы RTX-терге арналған. Сондықтан да соны алдым. Маған подсказка берген әрине оны Әлібек, сау болсын. Оны мен негізі білмейді екенмін, сейчасын. Енді мына жақта вентилятор бар, ол тоже RGB кішкентай. Корпустың артынан воздухты шығарып тұратын. Ол негізі мына корпустың өзінен де жүретін еді, бірақ мына модельде жоқ екен. Не екенін білмеймін. Өзім арнайы сатып алдым тағы бір штугын. Енді ең важныйларына келеатырық, әрине ол видеокарта, өздерің көріп тұрғандарыңыздай, кастомный политика RTX 3070 Ti 8 гигабайт. Қазір мен барлығын распаковка жасаған кезде полностью көрсетіп жатырмын, енді бүкіл характеристикаларын айтып алайын сіздерге. Zermaltake деген H570TG дейді. Бұлда да ARGB подсветкілермен жоска жинат бұйырса алдағы уақытта көресіңдер. Материнский плата Asrock B760M Pro RS деген. Бұл 1700 сокетпен, әрине обновленный новыйдан шығатқан 1700 сокетпен алдым. Потому что ертең будущем может быть бірдеңелерді ауыстырып қалған кезде әйтеуір материнкамен проблема болмас үшін әрине. Енді процессор бұл мына жерде енді мен жаңағы i7 i9 дегендерге ақшам жеткен жоқ. Бюджетіне емес, средийден жоғары кәдімгідей улучшенный компьютер жинадым, енді өзімдікінен 2-3 есе жоғары деп айта аламын. Так, енді келесі бізде әрине i5 процессор, 13-ші поколение, 13600KF деген 1700-дік сокетпен, әрине барлығын енді сәйкестіріп аламыз ғой, енді өздеріңде біліп отырған шығарсыңдар. 3.5 Гц, оны разгонять етуге де болады, даже 5-те 1-ге дейін ба, сондайға дейін. Но енді оны разгонять ету үшін пока что ойланып отырмын, енді пока что осы 3.5-пен көремін, если че разгон жасауға болады, потому что мен сол разгон жасауға да суытып тұратындай водяной охлаждение алдым. Енді водяной охлаждениенің қазір міне атын и так та өздерің көріп тұрған шығарсыңдар, полный оқымай ақ қояйын. Енді водяной охлаждение менің ойымша бұл процессорға маңызды, потому что енді менің процессорым ыссы болады, еще 14 ядро болғаннан кейін. Бұйырса енді алдағы уақытта по-любому мен деген монтаж, и так та стримдер көп жасап жүрмін, көптеген жаңадан ойындар түсірейін деп отырмын, оның барлығы көп жейтін болады, сондықтан да братала жақсы улучшенный алдық. Енді не де болса характеристикасы полный осы, қазір полный распаковка жасап
көрсететін боламын. Мен распаковка жасағанда енді бұл заттардың барлығы уже корпустың ішінде құрастырылып тұр. Негізінен арнайы сборка жасатып алдық. Просто өзім топтарымен қатты шатыспайтын болғаннан кейін бүлдіріп аламын ба деп қорықтым бір жағынан. Ал қазір сіздерге салынбаған видеокартаның түрін көрсетсем, енді коробкасы әрине қап-қара кәдімгідей. Четкий базар. Бондай видеокартаны мен қолыға ұстап, былай көрем деп негізінде ойлаған жоқпын, бірақ та сол күнге де жетті, құдайға шүкір. Бұл енді новый контраст пакетімен тұр ғой, өздері көріп тұрғандарыңызға. Сразу же пакетінен шығарамыз, кәдімгідей висерсті, ё-мой, нендей гигант, кәдімгідей. Өздерің қараңыздар кәдімгі. Четки, мынаның барлығы RGB болып жанат, полностью видеокарты. Видеокарты на жақта GeForce RTX GameRock-тікі, кастымный, әдемі осындай дизайнмен, артында да тоже жазулар бар. Өзіме осындай ұнағандықтан алдым енді. Негіз бұдан да қымбаттауын алуға болатын еді, жалпы аналардан, бейгізаттардан экономик еттім, бірақ осы өзіме ұнады 3070 Ti-дан. Үш вентилятор, енді қазір корпустың ішіне осылайынан кіргеннен кейін барлығына крепить етіп қазір барлығын көрсетемін будущем. Енді бұл енді ассы видеокарта емес, үш вентилятор бар ғой, енді радиатор өздерің көріп тұрғандарыңыздай үп-үлкен, кәдімгідей толстый. Менің ойымша енді ойындармен проблема болмайды деген ойдамын, енді раста бұйырса нормально такой графикамен видео күтіңіздер енді, бұйырса. Ал так, енді шикарный системный блоктың өзіне көшеміз. Енді бұл біріншіден менің рабочий орным, бірақ оны кішкене асықпай көрсететін болам. Енді өздерің көріп тұрғандарыңызда енді полный аппақ корпус. Қазір корпусты бір айналдырып бір көрсетіп шығармын, қалай арты алды. Мынау енді ашылатын өзінің осындай есігі бар. Енді өздерің қараңыздар енді полный аппақ, енді материнкіде қара жерлері бар. Бірақ максималды түрде аппақ қылып жинауға тырыстым енді. Бұның барлығы RGB жанатын болатын. Корпустың өзінің RGB-і бар. Водяное охлаждение, артында тұрған вентилятор, алдында үстінде вентилятор, екі оперативка, материнкінің өзі жанатын жанбайтын білем, менің өзі жану керек деген ойдамын. Вот осындай, енді қазір барлығын точно-точно қандай, мұндай чеки-пуки барлығын көрсетіп шығайын. Ал так, міне, артында тұрған осындай жаңа өзім сатып алған вентилятор, жақыннан көрсеткен кездегі водяное охлаждение, мұның артынан жаңа қазір мына тоқты бұйырса видеокарта осамыз, мұның алдында вентилятор, ол вентилятор үшеуі водяное охлаждениенікі, ал мына астында тұрған, то есть үстінде тұрған ол процессордың өзінікі, мына астында тұрған әрине блок питания. Осында шикарный жабылатын ажалатын есігі бар енді. Үсті мынандай полностью ақ. Мына жерде екі USB, там анау мынау қосатын перезагрузка. Мынау арт жағы енді. Мынау материнка, там анау мынау, мынау блок питания. Енді өздерің біліп тұрсыңдар ғой, енді бәрі четко. Төрт бұрышты аппақ алды. Енді осындай көрсетіп жатырмын енді, потому что менде енді пока что рабочий емес, үлкен емес енді, осындай кішкентай. Енді алдағы уақытта полный жанып тұрғанын көрсем, енді простой тұрғанын көрсеткім келді. Енді қазір өзімнің бұрынғы компьютеріммен рабочий местама көшейік не де болса. Ал так, міне, қазіргі менің өзімнің жұмыс жасайтын жерім осы. Мен дандай мобилографтар құсап, бүйтіп тарс-тарс күшті қылып түсіре алмаймын. Бірақ енді барымша сіздерге барлық информацияны беруге тырысайын. Неге десеңіздер, енді көбісі сұрап жүр ғой, қандай жер сен, қандай жерде отырасың, жұмыс жасайсың деген сияқты. Пока что енді мен өзімнің комнатам жаңағы арнайы сондай болмағандықтан сіздерге полный комнатаны көрсете алмаймын. Неге десеңіздер, бұл кухня, ар жақта зал, бір комната. Кухняда бір шет жаққа қарата қойдым, сиятындай қылып енді бүкіл компьютерімді. Енді сіздерге енді барлығын жаймен бастайын, енді неде болса креслодан бастайық. Бұл кресло DX Rexer-тікі, соңғы поколениеде шыққан просто четкий кресло. Бұның бағасы енді 200 мыңдай. Бұл жерде енді
өздерің көріп тұрғандарыңыздай, удобный, ең главное удобный и чисто кожа. Мынасы пластмасса емес, басыда осындай езілетін, қолға ыңғайлы, артқа полностью жатады, көтеріледі. Маған енді осы высота ұнайды, енді өзіме ыңғайлы. Полный чутки кресло сіздерге советую, егер де осындай бір қымбат и удобный зат алғыларыңыз келетін болса, осыны алсаңыздар болады. Енді мына жерде енді әрине менің микрофоным полностью держательмен тұр. Мынау енді екінші монитор, осындай сопақ болып тұрады, потому что чат оқуға екінші экранға оңай. BenQ-дікі Zowie 144 Hz, екіншісі Asus-тікі тоже 144 Hz, екеуі де 144 Hz, Full HD 2K емес. Өкінішке орай, бұйырса сатып 2K құдай қаласа аламын деген жалпы ойдан мен. Енді девайстарға келетін болсақ, коврик HyperX-тікі, енді өзіме осы ұнайды, енді ковриктер бар, осын төседім. Полный девайстардың комплекті Logitech-тікі, Logitech супер бірдеңе деген, үшін атын тұпала беремін, пашалай беспроводной, өшім айтқанда, маған қатты ұнайды осы мышка. Екіншісі бар мына жерде, новый жатыр. Бұл алдында рекламадан алдырып қан затыңыз. Екіншісі енді мына жерде наушник, тоже HyperX-тікі, тоже беспроводной. Енді базар жоқ, өзіме ұнады, если честно. Енді негізі арман ғо, барлығымызда кезінде армандаған девайстарымыз, армандаған заттарымызды алып, кәдімгідей қуанып жүрік. Енді мына жерде бұл енді тоже Logitech-тікі, өздерің көріп тұрғандарыңыздай полный беспроводной, тоже үш осындай USB жатырады беспроводнойға. Мына жерде енді қыртым шыртым заттары бар, там сағат, петличка, мынаның ішінде сағат, то есть очки тұр. Мынау енді қазіргі стримить етіп жүрген кездегі веб камерам, бұйырса ойналамын деген ойдамын құдай қаласа. Ну бармен базар, осымен барлығын жасауға, осымен әдемі контентті шығаруға тырысып жатырмын. Осындай кішігірім, ондай қатты алып баратқан енді күшті заттар жоқ, енді команда ойбай дейтіндей. Но бірақ та осыған да шүкір, бұған да енді оңай жеткен жоқпыз әрине көптеген еңбектермен. Енді өзімнің бұрынғы корпусымды көрсетейін енді. Так, бұрынғы корпус, енді шаңға мән бермей ақ қойыңыздар, енді не де болса осындай состояниеде қазір. Енді екі айда тазалап тұрамын, енді осындай шаң басып қалады, біздің Маңғыстау білесіңдер ғой. Всегда шаң, қанша сүртсең де шаң көріне береді. Енді қара корпус болғаннан кейін солай болады. Енді өздерің қараңыздар, енді үстінде тоже отверстиесі бар, енді анау сияқты үш вентилятор тұрған жоқ, но бірақ алдында үш осындай вентилятор бар. Полный открытый десем де болады, артында тоже вентилятор бар, ол да жанып тұрады. Кулерім бұл жаңа водяной сияқты емес, бұның ішінде тоқтар енді әрине шашылып осылай жатыр. Енді бұл енді біздің 1660 GTX Asus видеокартымыз, ажақта екі плашкада тұрған 16 гигабайт, вообще 8-8 оперативка. Осында енді нормально, енді осымен де бірталай видео түсірдік, бірталай стрим жасадық, бірталай тиын табуға тырыстық. Енді осының өзіне де рахмет, сау болсын, бірталай жұмыс жасады ғой, енді сау болсын, бірталай жетқа шадады. Енді алып баратқанда енді жесткий заттар жоқ, енді былай i7 7700 процессор. Міне мынау жаңағы Samsung деген жаңағы SSD, бұйырса оны новый компьютермен саламын. Осы SSD бар, жалпы тағы да 100 гигабайт SSD жатыр мына бұрышта. Енді тоқтар шашылып жатыр, енді осындай процессоріміз бұрынғы. Енді вид енді осындай чисто сопақ. Бетінде мынандай өзінің заты әйнегі бар, төрт осындай болтпен ашылып жабылады. Мына жағы енді біздің переноска, там тоқтар жатыр, тоқтардың бәрін бұйырса қазір парадкілейміз. Енді бар осы, не де болса өзіміздің жесткий компьютерімізге көшеміз қазір бұйырса. See the drip, yeah, I fit it up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. You see the drip, yeah, I fit it up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No brakes, we go. Throw shade, that's
Міне, қандай заттар алғанымды и қандай теңгеге алғанымды общий ақшаның шыққаны өздерің қарап алыңыздар. Не де болса, мен өмше чөтке сбор қолған сияқты. Так, достар, не де болса, компьютерімді полностью құрастырдым, Windows-ты құйдым, драйверлерді құйдым, барлығын чөтке қылып жасадым, настройкілерді сықытып қойдым. Енді сіздерге ойындағы FPS-ті көрсеткім келіп отыр, тест ретінде. Бұрынғы компьютерімдегі FPS пен қазіргі FPS-ті салыстырайық не де болса. Так, достар, не де болса, біздің бірінші ойынымыз CS:GO, күнделікті ойнап жүрген ойындарымыз, осыдан кейін PUBG-ге барамыз, содан кейін Rust-қа барамыз. Rust-ты әдейі соңын алып қойып отырмын. Так, енді изображение. Качествоға көжетін болсақ, Full HD сразу же и высокий, и очень высокий качестволарға қойдым. Әдейі сіздерге максималды FPS-ті көрсеткім келіп отыр. Так, сіздерге тағы да айтып кететін жағдай, бұл записті мен қазір 2K разрешениемен жасап отырмын, сондықтан да разрешение көп болған сайын FPS-ті де жиу мүмкін, чуть-чуть, бір 10-15%, может быть, бірақ та сіздерге әдемі, качественный видео болу үшін қосып отырмын ол затты. Не де болса, кеттік ал. Так, өздерің көріп тұрғандарыңыздай, қазір 700 бен 800-дің арасында тұр. 900-ге дейін барады. Енді бұл енді кәдімгі обычный жер болғаннан кейін FPS осында көп болып тұрады. Ал енді қазір адамдар болатын жер, дым, атыс эффекттер болған кезде кішкене түседі. Эффект болды, бұл жерде ондай қатты білінген жоқ. Вот қазір дымға кірген кезде білінуі мүмкін. Опа, 140, 150, ең минимальный түскен 140 екен. Менің ойымша, чөтке кәдімгідей өзінің плавностын жоғалтқан жоқ. Так, мына жақта да тауық жарылды. Так, одан кейін мына жерге де сол опа 130 мына жерде минимальный. Менің ойымша, енді CS:GO-ға мынандай графикамен просто идеальны. Мен негізі өзім 1280-ді 1024 разрешение 4:3-пен ойнаймын. Енді Full HD-мен осындай результат шығарып тұр. Менің ойымша, базар жоқ, идеальны. PUBG келесі ойын, енді баяғы легенда PUBG өзімнің жақсы көретін ойындарымның бірі. Бұл жерде де тоже Full HD графика, ограничение FPS 300, ал лоббиде тұрған кезде без ограничения. Енді мына жақта барлығы ультра, чтобы максималды FPS көрсету үшін и графиканы әдемі тұр и тұрған жоқ, соның барлығын көрсету үшін істеп қойдым. Так, не де болса, матчқа кеттік, қазір ойында қандай болып тұратынын көрсетуім керек сіздерге. Так, біз қазір Эрангель картасына кірдік. Міне, ультра графикамен и 2K разрешение записпен қандай болып тұратын қараңыздар. Енді мынандай плавностьпен, мынандай качественный графиканы енді, если честно, мен өзім бірінші рет көруім. Базар жоқ просто. Ё-майо кам. Эмоциядан басқа сөзім жоқ енді. Сіздерді комментарияға жазып кетіңіз енді қандай болып тұрған. Қазір FPS шат, қазір FPS-тен қараймыз. Так, үстінен FPS шықты. Сіздерге көрініп тұрған шығар деген ойдамын. Қазір ауызша айтып беріп отырайын сіздерге. Міне, дәл осы лоббиде тұрған кезде, адамдардың қастарында жүрген кезде, былай-былай қимылдатқан кезде 200-ден түспейді. Ал бірақ та қазір самолетте кетіп батқан кезде, ұшып келе тұрған кезде, там біз қонған кезде, үйлердің ішіне кірген кезде, может FPS түсер, но бірақ максимум түсуі енді 170-ге дейін бару мүмкін. Былай енді одан артық түспейді, одан көтерілмесе. Менің ойымша, бұл жерден ақ түсінікті уже FPS чөтке болып тұрған. Не де болса кеттік ал Rust-қа. Ал енді өзіміздің любимый ойындарымыздың бірі, әрине ол Rust. Енді бұл жақта FPS-ті көрсетпесем енді болмайын деп тұр. А то комментарияда жиіп қоясыңдар ғой. Так, настройка, енді бұндай настройкаларды көрсет қажет жоқ. Экран, әрине ол Full HD, full экран, 1420x1080. Ограничение FPS 240-қа қойып қойдым, әдейі максималды FPS-ті сіздерге көрсету үшін әрине. Ал графика бізде осылай. Міне енді өзіме максималды и әдемі болып тұратын графиканы таңдадым. Оны мен өзім істеген жоқ. Міне енді YouTube-та бір жақсы графиканы шартсетін бір жігіт бар. От соның видеосын қарап отырып настройка еттім. Если что, қарап алсаңыздар болады. Идеальный настройка, менің характеристикасы компьютер бар адамдар болатын болса. Эффекттердің барлығын қосып қойдым, чтобы видеода и стримде әдемі болып тұру үшін изглаживаниені TSSAA-ге қойдым. Өзіме осы оңай и ыңғайлы, баядан бері осы ойнап кеттім. Қалған изглаживаниелер ондай қатты емес и мутный еще. Так, мына жақтан в разработке де осындай. Менің ойымша чөтке, енді кеттік не де болса Бро-Растқа, 140 онлайн серверде. Көреміз, қандай качество болатын.
енді серверге кірдік, қыстамыз енді. Қыста FPS ең көп жейтін жерлердің бірі. И пустыняда онда қатысат жоқ, жазда тек қана ағаштар атакты. Бұлай қыста енді қар, тастар көп, текстура, и қапталында еще су тұр. Су, вода ең қатты көп FPS жейтін жерлердің бірі тоже самай. Енді қасымда онда қатты алып баратқан клановы үйлер жоқ. Аржақты адамдар атысы батыр кәдімгідей. Так, бізде енді суға қараған кезде 200-дің үсті FPS, а былай жүгіріп баратқан кезде жан-жақтары қараған кезде плавны 70-180, минимальны 170-сен түспейді. Енді менің өмше кәм үтшетке результат сияқты. Так, кил жасап, басқа жерден шық бірек шығарса қазір. Опа, как раз жазғы биомнан шығарды. Емай, сау олш. Как раз шөптердің арасынан шықтық. Қарап отырсаңыздар, енді өздеріңіз 169-ға дейін түсті міне минимальный. Осы жерде жүріп жатқан кезде 170. Кәм просто базар жоқ, менің бұрынғы компьютерімнен 5-6 есе көп FPS деген. И плавны, и качество четки. Менде баяда бұрынғы компьютерімде енді самый минимальный настройкалар тұратын еді. Дальний видимость, анау мынау үшін барлығын өшіріп тастайтын көп лаг еткеннен кейін. Енді менің ойымша сіздерде көріп отырсыңыздар, қандай FPS болғанын характеристиканы описанияға жазып кетем видеоның астына. Енді алдағы уақытта сочный и әдемі качественный контент күтіңіздер. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Осы видеоны қарағандарыңыз үшін лайк пен комментарий ұмытпаңыздар. Пашам айтып өлтіріп кетті. Не де болса, келесі видеода әрине кездескенше, келесі видео обязательно растан шығады жоски. Барлықтарыңызға тағы да көп-көп рахмет.